Минутқа болады ма? Есімің кім? Досбол. Досбол, жасың қаншада? 18-де. Қызбен танысуға қалай қарайсың? Болады болса ше. Қандай қыздар ұнайды жалпы? Машинасы бар, жағдайы жақсы қыздар. Руың қандай? Қыпшақ. А, болды, осында күтемін, мен саған сондай қыз алып келіп беремін. Все, все, смело. Привет. Привет. Бір минутқа болады ма? Есімің кім? Айша. Айша, жасың қаншада? 18-де. Жігітпен танысуға қалай қарайсың? Қарсы емеспін, көрейік. Болады ма? Руың қандай? Жалайыр. Болды, кеттік онда. Бұл міне Айша. Айша, Досбол, танысаңдар болады. Все, давайте, өздерің таныса беріңдер. Просто будь со мной. Сәлем, достар! Бүгін Купидоның 11-ші часті. Бүгін біз Данчоға қыз іздейтін боламыз. Данчо, алдыңғы жағдайдан кейін желаниең бар ма? Иә, бәрі жақсы, бар. Болды онда, кеттік. Сәлем, отыруға болады ма? Сәлем. Есімің кім? Аружан. Жасың қаншада? 15-те. Руың қандай? Дулат. Жігітпен танысуға қалай қарайсың? Қандай жігіт? Блогер жігіт. Иә, как раз жалғыз отыр едім, болады. Болады ма? Сен осында отыр, иә, кетіп қалма. Арука, міне Данчо. Данчо, таныссаңдар болады. Мен сендерге тамақ заказ беріп қойдым, ас болсын, жақсылап танысыңдар. Тянешь за собою в жану. Просто будь со мною.